Қанағат қарын тойғызар. Британдық Гардиан әлемдегі ең кедей президент туралы жазады. Басылымның жазуынша, Уругвайдың басшысы Хосе Мухика шағын шаруа үйшігін мекендейді. Ұшақпен ұшса, эконом класты құп көреді. Өзінің екі оққағары және тозығы жеткен Volkswagen жүк көлігі бар. Жұпыны тұрмысын президент қанағатшыл әрі үнемшіл екендігімен байланыстырады. Барға риза, жоққа салауат айтып, қоңырқай тірлік кешудің үлгісі осы, дейді президент. Мен ең кедей жан емеспін. Кедейлік дегеніміз қанағатсыздық. Ел басқарудағы ең маңызды нәрсе өзің үлгі көрсетіп, соны өзгелерге насихаттау. Сондықтан қанағат ете білу керек. Көптеген уругвайлықтардың тұрмысы менікінен де төмен. Шынымды айтсам, көрпе төсегімнің бар екендігіне шүкірлік айтып қуанған кезімде болды, деп ағынан жарылады Уругвай президенті. Осыған дейін түскен ақшаны кедейлерге бөліп берумен айналысқан Тупамарос партизандық қозғалысының бұрынғы мүшесі. Қазіргі Уругвай президенті Мухика тойымсыздық пен ашкөздікке таптырмас мысал. Уругвай басшысы осындай жомарттығы мен қанағатшылдығы арқасында әлемдегі ең адал бірінші саясаткер деген баға алды. Біз бүгінде тарықпаймыз, не ішем, не жеймін деп ойлаған емеспіз. Егер қанағатшылдықпен өмір сүрсек, үнемшіл болсақ, әлемдегі 7 миллиард адамдар да жоқшылық көрмеседі. Сондықтан жаһандық саясат та осы бағытта дамуы тиіс. Бірақ біз адам ретінде емес, мемлекет пен халыққа бөлініп ғұмыр кешеміз, дейді Хосе Мухика. Испандық «Эль Паис» біздің заманымыздың ғаламат фантасты Стивен Кингпен болған сұхбатты жариялапты. Мақаланың тақырыбы да қызық. «Мен америкалық болғаныма ұяламын», деп аталыпты. Мақала авторы өз кейіпкермен шығармашылық, саясат пен ақша туралы сөз қозғайды. Ақшта қаруды қолдану ережелерінің күшейтілуі туралы қойылған сауалға жауап берген Стивен Кинг мәселенің қаруда еместігін. Мұндағы келіспеушіліктің түп төркінін осы ұсынысты ұлан асыр дауға айналдырмақ болғандардан көретінін айтыпты. Белден түспейтін алтатар америкалық мәдениеттің көрінісі. Солай бола тұрса да, мұны қабылдай алмаймын. Өйткені мұндай ақылға сыйымсыздау Франция мен Германияда жоқ. Өйткені бұл мемлекеттер әлдеқашан өркениет ошағына айналған. Сондықтан өзімнің америкалық болғаныма ұяламын. Иә, мен өз елімді жақсы көремін, бірақ бұл елдің қоқысқа айналғаны жаныма қатты батады. Стивен Кингтің кітабы 300 миллионнан астам данамен әлемнің шартарабына таралды. Бірақ кітап авторы өзінің шектен тыс байлығын қа ешқашан құмартпағанын, өйткені өз өскен ортада мұндай мақтангершіліктің көзге түрпідей көрінетінін айтады. Француздық «Атлантика» Майк Тайсонның өмірінен сыр шертер жаңа кітаптан үзінді келтіреді. Біздің дәуіріміздегі даңқты боксшының автобиографиялық жұмысына шолу жасаған басылым Тайсонның ішімдік пен ауыр есірткіге құмартқан кезіне тоқталады. Спорттық карьера маған пайдасынан гөрі кесірін көп тигізді. Осыдан кейін жан жарамды жазу үшін апиынмен әуестене бастадым. Күйінген көп хоккейшінің менің сөзімді қайталары анық. Жараларыстан өз жарасын өзі жалап жазады. Жануарлар өзінің әлсіз дегенін сезсе, өзінің жауларынан қауіп-қатердің күшейетінін жақсы біледі. Менде осындай күйде болдым. Оңаша бөлмеде кокстың дәмін татып, ләззатына бөккен соң әйелдің ыстық құшағынан сайсың. Бұл кітапта атақты Майк бұрын беймәлім боп келген қырынан танылады. Жалпақ жұртты бір дүрліктірген ол есірткі мен қызғырқынға құмарлығын, ішімдікке де кетәрі емес болғанын айтып ағынан жарылады. Америкалық «Атлантик» басылымы осыдан 20 жыл бұрын болған жарқын оқиға туралы жазады. Нью-Йоркте өнер көрсеткен Курт Кобейн мен Нирвана тобы туралы жазған мақала авторы Эндрю Чемингс бұл шығарманың теңдессіз музыкалық туынды екенін айтып толғаныпты. Нирвананың әйгілі концерттік альбомы әлі күнге тиісті деңгейде өз бағасын алған жоқ. Бұған Курт Кобейннің 27 Club-та өнер көрсеткеннен кейін тірі аңызға айналуы кедергі болды. Оның «Ант етейін, қолымда қаруым жоқ» немесе «Өлгенімді күтпеңдер» деген туындысын тамсанбай тыңдау мүмкін емес. Ал 4 айдан кейін қайғылы жағдай орын алды, деп жазады Эндрю Чемингс. Жүрек тебіренте орындалған 14 композицияның сәтті шыққандығы сондай, оны қайта-қайта тыңдай бергін келеді. Бірақ оны елжіремей тыңдау тағы да мүмкін емес. Нил Янг бұл көрсетілімді алғаш рет көргенде Кобейннің даусын ғаламат мистикаға толы әлдебір құбыжықтың үніне балағанын айтады. Осы концерттен 4 ай өткесін Кобейн Сиэтлде Лейк Вашингтон бульвардың бойындағы үйінде атылып өлді. Ал Кобейн Янгтың сөзін қайталап, шіріп өлгеннен өртеніп кеткен жақсы, деп артына жазба қалдырған болатын.